Благодарю Алмаз. Қазақстан Республикасы президенті жанындағы орталық коммуникациялар қызметі тікелей эфирде өз жұмысын бастайды. Баршаларыңызға қайырлы күн. Бүгінгі өтетін баспасөз мәслихаты азаматтық бастамаларды қолдау және оларды дамыту мәселелері туралы болады. Еліміздің басты медиа алаңынан келген спикерлермен таныс болыңыздар. Қазақстан Республикасының ақпарат және қоғамдық даму вице-министрі Болат Анапияұлы Тілепов. Қазақстан Республикасының парламенті мәжілісінің депутаты Вера Александровна Ким. Және азаматтық бастамаларды қолдау орталық басқарма төрайымы Лима Диасқызы. Құрметті спикерлер, біздің алаңға қош келдіңіздер. Болат Анапияұлы, баршамызға белгілі мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы естуші мемлекет тұжырымдамасы міндеттерін атқару үшін бірталай жұмыстарды алдымызға қойған болатын. Осы орайда үкіметтік емес ұйымдарға министрліктің тарапынан және мемлекет тарапынан қандай қолдау жұмыс атқарылып жатқаны жайында өзіңіз айтып баяндап берсеңіз. Рахмет көп. Құрметті брифингке қатысушылар, қадірлі журналистер қауымы, алдарыңызға кезекті рет маңызды тақырыппен шығып отырмыз. Әңгіме азаматтық бастамаларды қолдау туралы. Өздеріңіз білесіздер, өркениетті елдерде жалпы халықтың әлеуметтік, экономикалық, мәдени, рухани және саяси құқықтық жағдайын жақсарту ісі бұл тек мемлекеттің ғана міндеті емес. Бұл тұтас азаматтық қоғамның да басты мақсаты әрі нақты мүддесі. Мәселе тек оның бұл іске араласуына қажет мүмкіндіктер жасауда. Сондықтан да президент алғашқы күннен азаматтардың мемлекетке деген сенімін арттырып, ісіне тарту үшін халық үніне құлақ асатын мемлекетті қалыптастыру міндеттерін алға қойған болатын. Әрине, бұл жұмыс ең алдымен белсенді азаматтар арқылы жүзеге асатыны анық, ал енді оның өзегі үкіметтік емес ұйымдар. Атап айту керек, Орталық Азиядағы мұндай ұйымдар ең көп тіркелген ел бұл Қазақстан Республикасы. Осы тәуелсіздіктің 30 жыл ішінде үкіметтік емес ұйымдардың саны 100-ден 22 мыңға дейін артқан, оның 5 мыңнан астамы әлеуметтік маңыз зор мәселелерді шешуде дәл қазірақ мемлекетке сенімді серіктес болуға даяр белсенді де бастамашыл ұйымдар. Ең бастысы оларға тиісті жағдай жасап, осындай бастамаларды үнемі көтермелеп отыру қажет. Бұл үшін мемлекет, оның ішінде біздің министрлік қандай қызмет атқарып отыр, міне осы туралы қысқаша баяндап берейін. Әрине, бұл саладағы барлық мәселені бір мезетте шешіп тастау мүмкін емес. Сол себепті өткен жылдың соңында президенттің жарлығымен алдағы 10 жылға арналған азаматтық қоғамды дамыту концепциясымен оған тиісті үлкен іс-шаралар жоспары бекітілген болатын. Ол екі кезеңнен тұратын және саны мен сапасы жағынан өте ауқымды шараларды біріктіретін құжат. Сондықтан олардың барлығын тізбей жақын арада қолға алынатын негізгі үш бағыт бойынша айтайын. Бірінші, бұл осы жылдан бастап елімізде жұмыс істеп жатқан 237 және оған қосымша құрылатын 13 қоғамдық кеңестердің өкілетін едәуір арттыратын заңнамалық өзгерістер күшіне енді. Атап айтсақ, ендігі жерде қоғамдық кеңестердің 70%-нан кем емес құрамы байқау арқылы сайланатын үкіметтік емес ұйымдар өкілдерінен тұратын болады. Яғни бұл көрсеткіш 90%-ды құрауы мүмкін. Мысалы, біздің министрлікте бұл көрсеткіш 99% ғой. Яғни 70%-дан кем емес үкіметтік емес ұйым өкілдері, қоғамдық ұйым өкілдері қоғамдық кеңесте жұмыс істейтін болады. Бұдан бөлек олардың құқықтары мен міндеттерін кеңейту, сондай-ақ қоғамдық бақылау нысандарын регламенттеу жөнінде шаралар көзделген. Міне осы түзетулерді ескере отырып, жыл сайын мемлекет басшысына қоғамдық кеңестердің қызметі туралы ұлттық баяндама енгізілетін болады. Екінші, бұл азаматтардың бастамалары мен жалпы белсенділігін көтермелеу үшін заңға қайшы келмейтін әртүрлі механизмдер қарастырылған. Атап айтатын болсақ, мәселен, өткен жылғы пандемия, төтенше жағдайлар көрсеткенде мына волонтерлық пен қайырымдылық жасау сияқты қызмет түрлері ерекше өзекті болуда. Осы небәрі бір жылдың ішінде еліміздегі волонтерлік ұйымдардың саны 3 есе өсіп, еріктілердің қатары 200 мыңға жетті. Сондықтан президенттің бастамасымен оларға жүйелі қолдау механизмдері енгізіліп жатыр. Бұл ең алдымен қолданыстағы заңды жетілдіруге қатысты болып отыр. Біріншіден, жоғарғы арнаулы оқу орындарына түсу кезінде, сондай-ақ азаматтық және мемлекеттік қызметке кіру кезінде волонтерлардың, қайырымдылық жасаушылардың құқықтары кеңейту қарастырылды, яғни белгілі бір деңгейде жеңілдіктер болатын болады. Екіншіден, волонтерлық және қайырымдылық ұйымдарына мемлекеттік мүлікті жеңілдік арқылы пайдалану мүмкіндігі енгізіледі. Үшіншіден, зейнеткерлікке шыққан кезде азаматтардың волонтерлік қызмет атқарған уақытын есепке алу көзделіп отыр. Төртіншіден, корпоративтік волонтерлік қайырымдылық және электрондық қайырымдылықпен айналысу бойынша нормалар енгізіледі. Яғни қазірдің өзінде
фандрайзинг, краундфандинг платформасы, төлем терминалдар, SMS, онлайн банки арқылы қайырымдылық жасау тетіктері пысықталды. Және соңғысы бұл қайырымдылық көмектің ашықтығын қамтамасыз ету үшін қайырымдылық ұйымдардың реестр жасалатын болады. Сонымен қатар қайырымдылық ұйымдарын іске асырған жұмыстар туралы есеп беруге міндеттейтін норма енгізіледі. Бұдан бөлек жалпы министрлік волонтерлікті дамытудың 2021-2023 жылдар арналған жол картасын әзірлеген болатын. Ол волонтерлік бастамаларды одан әрі дамытуға ықпал етіп, азаматтардың волонтерлік қызметке қатысуын жандандыруға, волонтерлік мәдениетті одан әрі нығайту үшін жағдай жасауға мүмкіндік береді. Үшінші бағыт бұл әрине үкіметтігіміз ұйымдарды қолдаудың мемлекеттік тетіктерін жетілдіру. Бұл мемлекеттік әлеуметтік тапсырыс пен гранттық қаржыландыруға байланысты дүниелер. Нақты айтар болсақ, көптеген сарапшылардың ой-пікірімен үкіметтігіміз ұйымдардың ұсыныстарын ескере отырып, әлеуметтік гранттар беру қағидаларына өзгерістер енгізілді, және де осы жылдың аяғына дейін тағы да заңнамалық тұрғыда бірқатар жаңашылдықтар болатын болады. Бұл туралы менің әріптесім Рима Диас ханым әлі айтатын болады. Өз тарапынан заңнамалық өзгерістерге тоқтала кетсем, оның аясында елімізде қысқа мерзімді, орта мерзімді және ұзақ мерзімді жобалар сияқты грант түрлерін енгізу ұсынылып отыр. Осылайша жұмысы тұрақты, тәжірибесі мол қоғамдық ұйымдары, мәселен, орта мерзім және ұзақ мерзімді гранттар алса, мына енді құрылған жұмыс тәжірибесі әлі аз үкіметтік емес ұйымдар қысқа мерзімді гранттарға үміткер болады. Әрине, бұның барлығы жалпылама сипат. Аталған заңнамалық бастамалар ең алдымен үкіметтік емес ұйымдардың тікелей қатысуымен әлі үлкен қоғамдық талқылаудан өтетін болады. Назарларыңызға көп рахмет. Көп рахмет. Олай болса, сөз кезегі Лима Диас қызы өзіңізде. Мархабат. Жалғастырып айтып кетсеңіздер. Құрметті брифингке қатысушылар, өздеріңізге мәлім, азаматтық бастамаларды қолдау орталығы үкіметтік емес ұйымдардың әлеуметтік жобаларының гранттық қаржыландыратын орталық. 2016 жылдан бастап біздің орталық арқылы 320 әлеуметтік жобаға қаржы бөлінді. Биыл бірінші конкурс қорытындысы бойынша 24 әлеуметтік жоба іске асып жатыр. Жобалар негізінен білім, ғылым, ақпарат, спорт, азаматтар құқығын қорғау сияқты басқа да маңызды бағыттарды қамтиды. Ал рұқсат болса, мен өз сөзімді орысша жалғастырайын. Мы знаем о точках роста и точках критики относительно Центра поддержки гражданских инициатив, а также обо всех вопросах, которые поднимаются неправительственным сектором, и работаем над их решением. Первое. Необходимая кристаллизация работы Центра, исключение возможных коррупционных рисков, в том числе при проведении конкурсной процедуры по отбору победителей грантов. Сейчас трансформируются почти все процессы работы Центра. Первым приоритетом становится обеспечение большей прозрачности работы конкурсной комиссии. Согласно новым процедурам, Центр присваивает уникальный код каждой заявки, допущенной к участию в конкурсе, и транслирует заседание конкурсной комиссии на странице в социальных сетях. Что касается процесса отбора членов конкурсной комиссии и распределения заявок между экспертами, это тоже происходит публично в прямом эфире методом случайного отбора. Это новелла Центра. Второе. Слышащий центр и вовлечение НПО в процесс формирования тем грантов. В текущем году на базе центра будет осуществлен сбор предложений НПО, публичное обсуждение актуальных проблем для формирования рекомендаций в адрес уполномоченного государственного органа. Мы уверены, что с учетом данных рекомендаций будут сформированы план и темы грантов, которые соответствуют ожиданиям и запросам неправительственного сектора. Третье. Борьба с бюрократическими барьерами при реализации грантовых проектов. Центр поэтапно упрощает процедуры, конечно же, в рамках законодательства. Внедряется электронный документооборот с грантополучателями и сокращается периодичность отчетности. В 2021 году вместо ежемесячных программных отчетов грантополучатели предоставляют программную документацию раз в два месяца. При этом сроки рассмотрения отчетности сокращены до 7 рабочих дней. Коллектив центра, взаимодействующий с НПО, перестраивается на подход проектного менеджмента. И одним из KPI нашей работы становится удовлетворенность грантополучателей и НПО от взаимодействия с центром и качество оказанных консультаций.
Кроме того, опираясь на анализ потребностей НПО и ориентир, который задает Министерство информации и общественного развития Республики Казахстан, Центр внедряет следующие инициативы. Первое. Привлечение местных исполнительных органов к выделению региональных грантов для НПО. На сегодняшний день грантовое финансирование является гибким механизмом, но ввиду высокой конкуренции не позволяет обеспечить полноценный охват общественных инициатив, особенно в регионах нашей страны. В этой связи мы приглашаем местные исполнительные органы поддержать нашу инициативу по привлечению местного бюджета для предоставления грантов НПО через центр. Это позволит вовлечь местных активистов к решению насущных вопросов на местах, повысить роль и потенциал сельских НПО, развить местное самоуправление. Второе. Введение общественного контроля за реализацией грантовых проектов. Сейчас мы формируем группы общественного контроля как за проектами, финансирующиеся центром, так и за деятельностью самого центра. Эту работу мы начинаем с мая и приглашаем всех заинтересованных гражданских активистов вступить в группы общественного контроля Центра поддержки гражданских инициатив. Третье. Внедрение системы оценки эффективности грантовых проектов. Для обеспечения качества, социальной значимости и устойчивости проектов мы планируем внедрить систему оценки эффективности. Методика сейчас находится в разработке центра. Она будет презентована и дана на обсуждение неправительственными организациями. Четвертое. Консолидация информации и проведение анализа гражданского сектора. Для сбора информации и проведения системного анализа гражданского общества, его запросов, на базе центра планируется создать аналитический блок, который будет выявлять динамику развития некоммерческого сектора, совершенствовать грантовый механизм, а также определять тематики будущих проектов. Результаты анализа будут направляться в качестве рекомендаций заинтересованных государственные и негосударственные организации. Пятое. Для улучшения качества проектов мы нацелены также на системное обучение и повышение квалификации самих НПО, в том числе сельских НПО, недавно созданных НПО инициативных групп. Опираясь на опыт оценки конкурсных заявок, мы видим, что, к сожалению, многие организации нуждаются в повышении навыков и знаний для более эффективного предоставления услуг и продуктов. Важным приоритетом является повышение потенциала казахоязычных НПО. Сейчас только 12% заявок, приходящих в Центр поддержки гражданских инициатив, подготовлены на государственном языке. Уже сейчас на базе центра запущена и действует Академия НПО, которая будет вести подготовку инициативных групп и неправительственных организаций. Шестое. Диверсификация источников финансирования социальных проектов. Мы нацелены на диверсификацию и, привлекая ресурсы корпоративного сектора, донорских и грантодающих организаций, конечно же, государства к реализуемым НПО-проектам, мы сможем обеспечить более широкий охват и устойчивость совместных социальных программ. Центр готов выступить мостом и обеспечить синергию и масштабирование инициатив. В целом, я уверена, что с внедрением этих инициатив центр сможет обеспечить обширную и системную поддержку неправительственного сектора и внести вклад в развитие гражданского общества нашей страны. Благодарю за внимание. Благодарю за информацию. Құрметті көрермен, естеріңізге сала кетейін, баспасөз мәслихатының жалпы уақыты 60 минут. Біз сұрақ-жауапқа кезек береміз. Бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері өздерінің сауалдарын жолдап және сұрақтарын тікелей эфирде қоюға дайын. Болат Анапиаула, алғашқы сұрақ сізге жолданған екен. Международное информационное агентство «Казинформ» спрашивает, согласно новому закону будут созданы 13 общественных советов в субъектах квазигосударственного сектора. В каких именно будут создаваться? Из каких источников будет финансироваться деятельность общественных советов в квазигосударственном секторе? Благодарю за вопрос. Позвольте начать со второй части. Значит, дополнительно из государственного бюджета на эти цели средства выделяться не будут. То есть деятельность всех 13 общественных советов, которые будут создаваться в квазигосударственном секторе, они будут финансироваться за счет внутренних резервов самих субъектов квазигосударственных секторов. Что касается, каких организаций будут создаваться, значит, у меня есть вот перечень, это 13 субъектов квазигосударственного сектора, начиная вот с фонда национального благосостояния Самұрық-Қазына, холдинг «Байтерек», холдинг «Зерде», продовольственная контрактная корпорация,
АО «Национальная информационная технология», компания «Казахстан Инжиниринг», компания «Казахстан Харш Сапара», компания «Казгеология», национальная компания «Казэкспоконгресс», национальная компания «Казавтожол», компания «Казахинвест», компания «Казахэкспорт» и «Казахтуризм». Весь перечень. Спасибо за ответ. Лима Диасовна, следующий вопрос адресован вам. Много критики высказываются в адрес Центра поддержки гражданских инициатив, который занимается распределением грантов. Это касается прозрачности выделения грантов. Насколько прозрачно производится распределение грантов и какие меры принимаются для этого? Спасибо за вопрос. Действительно, как я уже отметила в своем выступлении, Центр, к счастью или к сожалению, является предметом критики и постоянного пристального внимания со стороны общественных организаций. И лично я считаю, что это правильно, идет на пользу как всему гражданскому обществу, так и работе нашего центра. Что касается прозрачности, повторюсь, сейчас в связи с новыми правилами, которые были утверждены в феврале текущего года, процесс формирования экспертных комиссий видоизменился. Во-первых, формируется реестр экспертов, в который может попасть любой желающий эксперт, имеющий определенный опыт работы, квалификационные требования и стаж в направлении грантовых тем. Из этого реестра перед каждым конкурсом определяется пул экспертов, которые войдут в конкурсную комиссию. Определение это происходит, как я уже отметила ранее, в прямом эфире с участием наблюдателей со стороны Агентства по противодействию коррупции, со стороны нашего заказчика, то есть Министерства информации и общественного развития. В прямом эфире через онлайн-рандомайзер определяются эксперты, которые будут оценивать заявки. Этим экспертам также через рандомайзер прилагаются, определяются проекты, которые они будут оценивать. Все эксперты, все проекты закодированы, и эксперты оценивают проекты, не зная, чье авторство проекта, то есть мы исключаем потенциально коррупционные риски или заинтересованность экспертов. Конечно же, любая процедура, в которой есть человеческий фактор, несовершенна, мы это понимаем и знаем о том, что и процедура конкурсной оценки проектов нуждается в совершенстве. Сейчас мы прикладываем все усилия для того, чтобы полностью цифровизовать эту процедуру и работу в центре. Мы ведем сейчас работу и переговоры с потенциальными спонсорами и партнерами для того, чтобы организовать работу онлайн-портала по приему заявок, по обеспечению работы экспертов с полным исключением человеческого фактора. Мы надеемся, что к концу года нам удастся презентовать этот портал и абсолютно нивелировать вопросы, которые могут возникнуть в связи с непрозрачностью или потенциальными коррупционными рисками. Спасибо за ответ. Уважаемые зрители, перед тем, как перейти к следующему вопросу и непосредственно задать вопрос депутату, Вера Александровна, я имею в виду вас, я хотела бы сейчас предоставить вам вступительное слово, пожалуйста, по сегодняшней теме. Да, спасибо большое. Добрый день, уважаемые участники конференции. Развитие, поддержку и основной импульс волонтерской деятельности в Казахстане получила в 2016 году с принятием закона о волонтерской деятельности, инициированного депутатами парламента. Он разрабатывался при непосредственном участии самих волонтеров. Я также входила в рабочую группу и сопровождала законопроект на основных этапах данного законопроекта. Закон о волонтерской деятельности в данный момент он носит такой рамочный характер и изначально не предполагал дополнительного финансирования. На этот момент важно было определиться именно с единым понятийным аппаратом и структурой волонтерской деятельности. Каждый желающий имел возможность обсуждения данного законопроекта. Были проведены достаточно большое количество различных площадок с разными группами во всех уголках нашей страны. Это было сделано для большего, наверное, полного содержания закона и внедрения его в жизнь и деятельность представителей волонтерского движения. Как вы уже знаете, в мае 2019 года в городе Кустанай на Казахстано-Российском молодежном форуме президент нашей страны поддержал инициативу всех волонтерских организаций и
Мы были, честно говоря, очень удивлены и одновременно счастливы, когда наша инициатива объявления 2020 года годом волонтера поддержал президент нашей страны. И в целях системного развития волонтерства была запущена работа Республиканского фронт-офиса волонтеров, которую возглавила Национальная волонтерская сеть. И в свою очередь фронт-офис стал таким единым центром координации деятельности 17 региональных офисов по самым различным направлениям деятельности волонтерства. Также активизирована работа единой онлайн-платформы волонтеров kazavolunteer.kz. На данный момент на ней зарегистрировано более 47 тысяч волонтеров и 3 тысяч различных волонтерских организаций и тех организаций, кто сегодня нуждается в помощи волонтеров. Конечно же, пандемия коронавируса внесла колоссальные коррективы в жизнь, наверное, каждого казахстанца, но нужно отметить, что она в то же время позволила увидеть новые аспекты волонтерской деятельности. И волонтеры Казахстана, нужно отдать должное, внесли особый значимый вклад в борьбу с COVID-19. За этот период помощь оказана более 1,5 миллионам гражданам, оказавшимся действительно в трудной жизненной ситуации. Также мне бы хотелось отметить, что значительный прогресс в развитии произошел в области именно международного волонтерства. Впервые в этом году 7 волонтеров из Казахстана приступили к работе в структурах ООН. Данная инициатива была реализована в рамках соглашения Министерства информации общественного развития и программы добровольцев ООН. Хочу сказать, что наши волонтеры казахстанские на полном государственном обеспечении приступили уже работать в 4 странах. Это Иордания, Таиланд, Турция и Кения. Вместе с тем государственная политика по поддержке именно волонтерской деятельности сегодня активно развивается. В этих целях создана при Министерстве информации общественного развития рабочая группа по совершенствованию законодательства. В состав данной рабочей группы вошли депутаты Мажилиса парламента, эксперты, представители волонтерских и международных организаций, а также представители государственных органов. И с учетом международных организаций, с учетом международного, прошу прощения, опыта правоприменительной практики, предложений государственных органов, НПО, волонтерских организаций, была разработана концепция законопроекта о внесении изменений и дополнений в некоторые законодательные акты по вопросам волонтерской деятельности и благотворительности. И по данным Министерства информации и общественного развития, законопроект поступит в работу в Мажилис парламента осенью этого года. При рассмотрении законопроекта в стенах Мажилиса я, как депутат Мажилиса парламента, буду работать, конечно же, прежде всего над тем, чтобы поступившие именно конструктивные предложения от волонтерских организаций нашли свое отражение в соответствующих законодательных актах. Спасибо. Благодарю за информацию. Ал енді Мадина Жатқанбаева, инфозакон кезе журналисты бізбен бірге тікелей байланысты екен, өз сұрақтарын жолдауға дайын. Мадина, қайырлы күн. Саламатсыздар. Саламатсыз ба? Сұрақтарыңыз қоя беріңіз. Сұрағым Лима Диасқа. Азаматтық бастамалар орталығы, Комеда азаматтық бастамаларды қолдау. Азаматтық бастамалар орталығы Комеда, азаматтық бастамаларды қолдау орталығы арқылы 2017-2018-2019 жылдары жылда грант ұтып алғаны бәрімізге белгілі. Бүгінгі күнге азаматтық бастамалар орталығы Комеда ешқандай конкурсыға қатыспай тікелей қалалық әкімдіктен қаржыландырды деген ақпараттар келуде. Комеда орталығының 2019-2020 жылдарға алған гранттарына есеп беру кезінде азаматтық бастамаларды қолдау орталығының талаптарына сәйкес келмей отырғанын көре отыра, ЦПГИ орталығының мамандары қалай ғана сәйкес келмейтін есеп беру құжаттарын қабылдаған тексеріс шаралары қалай өткен? Сараназдар Ахмет, на этот вопрос, к сожалению, он сейчас не по теме сегодняшнего брифинга, на этот вопрос мы обязательно ответим позже, развернуто, устно или письменно, по вашему предпочтению. Мне нужно подготовить информацию конкретно гранта, о котором вы говорите, фонда Комеда. Мы дадим развернутый ответ попозже. Мадина, негізінен біздің әріптесіміз Қазинформнан жолдаған сұрақ орыс тілінде, дәл осы жаңағы мән-маңызы осы сұраққа сәйкес келген болатын Лима Диас қызы орыс тілінде жауап берді. Енді өз тарапынан сізге жазбаша түрде толықтырып беремін дейді. Және де Болатан Апияулы сұраққа қосар бар екен. Сұрағыңызға көп рахмет. Шын мәнінде жаңа айтып өттіңіз, жергілікті мемлекеттік органдар ешқандай конкурссыз
осы орталыққа қаржы бөлген деген. Жалпы біздің заңнама бойынша ол мүмкін емес, өйткені барлық әлеуметтік тапсырыс механизмдер болсын, гранттық қаржыландыру болсын, барлығы тек қана байқау негізінде жүзеге асырылады. Енді ондай жағдай орын алған болатын болса, біз өз тарапымыздан бұл мәселені жете қарауға дайынбыз. Біріншіден, екіншіден орталықтың мәселесі бойынша ол да біздің жете назарымызда, яғни тиісті аудит шаралар жүргізілетін болады, егер ондай жағдай сіздің айтуыңыз бойынша орын алған болатын болса. Яғни тиісті жауапты толыққанды сіз алатын боласыз. Рахмет. Онда екінші сұрағыма көшейін. Лима Диас қайтам. Мен қазақша сұрақты қойғаннан кейін қазақша жауап беруін өтінемін. Екінші сұрағым, азаматтық бастамаларды қолдау орталығы мен Камеда орталығы арасында сыбайластық бар деген күмәндер туындағандықтан Камеда орталығы ЦПИ-дан жылдан жылға грантты ұтып алуына не себеп? Ал мен рұқсат болса, мен сөзімді орысша по поводу Камеды я хотела бы еще раз повторить, что эта информация нуждается в уточнении. После брифинга я предоставлю информацию, как только у меня будут детали, мы полный развернутый ответ вам предоставим. Рахмет. Жақсы. Мадина. Қайсын жаңа, сіздер өздеріңіз тақырыпқа сайын ақылайтын бір сұрағым бар. 2016 жылдан бастап 320 әлеуметтік жоба іске асты деп отырсыздар ғой. Енді осы жобаларға бүгінгі күнге дейін үкіметтен немесе басқа да үкіметтік емес ұйымдардан қанша қаражат бөлінді? Нақты жауап болат анапиялы. Рахмет. Жалпы әлеуметтік тапсырыс шеңберінде жа гранттық қаржыландыру шеңберінде айтылып өткен жобалардың барлығына бұл жылда тиісті қаражат мемлекет бюджеттен бөлініп отырады. Мәселен, өткен жылғы бюджет көлемі 900 миллион теңгеден аса қаражат бағытталған болатын осы жобаларға. Бірақ өзіңіз білесіз, өткен жылы пандемиялық қиыншылықтарға байланысты бірқатар жобалар, яғни мына офлайн деңгейде өткізуге тиіс болатын өткізілген жоқ, яғни тиісті оларға бөлінген қаражат тиісінше мемлекеттік бюджетке қайтарылды. Биыл міне осы бағыттағы жобаларға тағы да 1 миллиард көлемінде қаражат бөлініп отыр. Әлі бұл қаражат толығымен жіктелген жоқ, яғни байқау үрдістері әлі өтуде. Мадина? Бір сұрағым қалды, бірінші тақырыма байланысты. Айтып кетейін, жер тұрмаса шөптің басы қимылдамайды дегендей, санаулы үкіметтік емес ұйымдарды Камеда орталығының басшысы Махаббаттың қолдауы арқасында ЦПИ-дан гранттар ұтып алған деген ақпараттар көптеген үкіметтік емес ұйымдардың ішінде тараған. Азаматтық бастамаларды қолдау орталығының өтінімдеріне сай келмесе де гранттарды ұтып алған деген ақпараттар да келіп түсті. Осыған орай Камеда орталығынан ұсынылған үкіметтік емес ұйымдардың өтінімдері сай болмаса да қалай гранттарды ұтып алған? Марина, аға, рахмет сұрағыңызға. Енді сіздің сұрағыңыз ол бір үкіметтік емес ұйымның айналасында болып отыр ғой Камеда. Жалпы сіздің көтеріп отырған қазір мына сұрағыңыздағы мәселелерді біз жаңа айттым толық зерделейік, өйткені бізде ондай ақпарат жоқ. Яғни ЦПГИ тарапынан қандай да бір заңсыз жолмен осы Камеда үкіметтік емес ұйымына қаражат берілді деген. Егер де жаңа айтып отырмын, бізде жыл сайын, жылдың басында өткен жылға біздің осы ұйымдардың атқарған жұмысына тиесілі аудит жұмыстар жүргізіледі. Биыл ол жұмыс осы жақын арада басталатын болады, яғни оның нәтижесі бойынша барлық ақпаратты сіздің сұрағыңыз бойынша, сіздің сұрағыңыз осы қызықтыратын мәселеңіз бойынша біз беруге дайынбыз осы аудиттің нәтижелері бойынша. Егер де қандай да бір құқық бұзушылық болатын болса, міндетті түрде онымен тиісті органдар айналысатын болады. Рахмет. Журналист әріптесіме және спикерлерге рахмет айтамын. Бұл сұраққа жауап беріп, мән-жайды анықтап алғандарыңызға. Мадина, сау болыңыз.
Нурлан Көбегенұлы, ұстаз мәртебесі газетінің бас редакторы, Қызылорда қаласынан сұрақ жолдаған екен. Азаматтық бастамаларды қолдау қоры неге орыс тілінде жазылған жобаларға басымдық береді? Болат Анапиялы. Сұрағыңызға өте көп рахмет. Шын мәнінде бұл мәселе өте жүйелі сұрақты көтеріп отырсыз, мемлекеттік тіл мәселесі. Бірақ енді біз бір мәселені ұмытпауымыз керек. Мемлекеттік тіл бұл тек қана мемлекеттік органдардың жауапкершілігіндегі дүние емес. Ең алдымен жалпы қоғам болып, жалпы азаматтар болып, өзіңіз сияқты тілге жаны ашып ашитын азаматтарымыз, үкіметтігіміз, ұйымдарымыз көбейсе, бұл саладағы жағдайды жақсаратын болады, бұл біріншіден. Ал енді бір ғана мысал келтірейін, үкіметтік емес бізде қазір шын мәнінде бірінші күннен бастап қазақ тілді үкіметтік емес ұйымдарының санын, сапасын көтеру бойынша жұмыстарды қолға алып жатырмыз, жаңа айтылып өтті. Бұл бағытта тиісті үкіметтік емес ұйымдар академиясы жобасы басталды биылғы жылдан бастап. Оның ең бір үлкен бағыты осы қазақ тілді үкіметтік емес ұйымдарды оқыту. Яғни бізде белсенді азаматтар өте көп, жекелеген тұлғалар бар. Міне сол тұлғалардың айналасында осындай әртүрлі әлеуметтік маңызы зор мәселелерді көтеретін үкіметтік емес ұйымдарды да көбейтуіміз қажет. Ал енді жаңа айтып өттім, бір ғана мысал, мына азаматтық бастамаларды қолдау орталығына түсетін өтініштердің, яғни жобаларға түсетін өтініштердің биыл мәселен 263 өтініш түсетін болса, соның 15% ғана, яғни 42 өтініш қана қазақ тілінде келіп түскен. Яғни тиісінше бұл жобалардың тілі де ары қарай іске асу барысы да осы орыс тілінде болады. Сондықтан біз өзіміз бірінші өзімізден бастайық, осы қазақ тілді үкіметтік емес ұйымдардың белсенділігін көтеріп, жалпы қазақ тілді үкіметтік емес ұйымдардың осы бағыттағы жұмыстарға белсенді араласуы үлкен міндет. Рахмет, және Нұрлан Көбегенұлынан екінші. Позвольте добавить. Әрине, Лима Диасқызы. Центр поддержки гражданских инициатив будет уделять больше внимания и больше времени, прилагать больше усилий для обучения и образовательных программ. Как я уже сказала ранее, на базе Академии НПО мы собираемся запустить курсы для повышения компетенции и квалификации сельских и казахоязычных неправительственных организаций и гражданских активистов. Мы очень надеемся, что это позволит казахоязычным НПО, а также НПО, которые только начинают свою работу, составить конкуренцию НПО из городов, и в том числе НПО, которые прошли многочисленные тренинги повышения квалификации на русском языке. Рахмет. Және екінші сұрағы бар. Аталған қордың жобаларында ешқандай өзгеріс жоқ, даму жоқ, неге жыл сайын жаңартып отырмайды дейді? Мен бұмен толық келісуге болмайды, өйткені жыл сайын, иә, шын мәнінде біздің жобаларымыз негізгі бағыттары ана отбасылық, жастар, басқа да осы біздің министрліктің құзыретіндегі бағыттар негізінен. Неге олай? Өйткені қазіргі таңда заңнама бойынша гранттық қаржыландыру аясында жобаларды іске асыру құқығы тек қана ақпарат және қоғамдық даму министрлігінде. Сондықтан да биылдан бастап біз осы заңнамаға өзгерістер ұсынып отырмыз. Яғни бұндай гранттық жобаларды, әлеуметтік жобаларды іске асыруға басқа да мемлекеттік органдарға құқық беру. Атап айтатын болсақ, үлкен әлеуметтік мәселелер денсаулық саласында, еңбек саласында, білім, мәдениет саласында жобалар өте көп. Міне сол осы механизм іске қосылған кезде әрине әлеуметтік жобалардың да тақырыптық аясы кеңіп, оларға тапсырыс беретін мемлекеттік органдардың да саны арта түседі. Жауабыңызға рахмет. Вера Александровна, журналист Хабар-24 Асхат Ниязов спрашивает, в прошлом году президент поручил волонтерские часы засчитывать в трудовой стаж. Что на сегодня сделано? Как заработает инициатива главы государства? Спасибо за вопрос.
Как я уже ранее говорила, что в целях совершенствования именно законодательства в сфере волонтерства в данный момент предлагается внесение изменений и дополнений в некоторые законодательные акты Республики Казахстан, в том числе в закон о волонтерской деятельности. И на данном этапе предполагается реализация механизма совершенствования закона о волонтерской деятельности и предусматривает учет периода времени именно волонтерского, затраченных на осуществление волонтерской деятельности при выходе на пенсию. В этой связи предлагается в закон Республики Казахстан о пенсионном обеспечении в Республике Казахстан дополнить данные пункты. И вместе с тем, конечно же, будет предоставляться возможность именно волонтерским организациям предоставлять при необходимости соответствующие документы, подтверждающие участие волонтера в волонтерской деятельности и вести учет времени, затраченного на именно волонтерскую деятельность. Данная волонтерская деятельность, она будет занесена в информационную волонтерскую книжку, и, конечно же, те поручения, которые давал глава государства по засчету именно стажа волонтеров при трудоустройстве на работу или при поступлении в университет, вот в данном случае, как я уже говорила, да, будут внесены в изменения не только в основной закон о волонтерской деятельности, да, но и в другие законы для того, чтобы данные нормы могли полноценно, ну, скажем так, реализоваться. Спасибо за ответ. И второй вопрос от журналиста. Программа арендного жилья для молодежи была рассчитана на 3 года, с 2019 по 2021. Будут ли ее продлевать? Этот вопрос, конечно, не совсем по сегодняшней теме пресс-конференции, но все же. Булат Анапиевич, пожалуйста. Спасибо. Если в принципе, есть. Да, не совсем по теме гражданской инициативы, но тем не менее могу сказать, что эта программа, конечно, будет продолжаться. На сегодняшний день должен сказать, что вот по поручению руководства страны разрабатывается проект, который называется национальный проект, который называется «Тәуелсіздік ұрпақтары», то есть призванный объединить все государственные меры поддержки молодежи в единый вектор. То есть в рамках вот этого проекта, думаю, эта программа по жилищному обеспечению молодежи будет продолжена. И следующий вопрос от Асель Мукановой, «Казахстанская правда». В настоящее время в социальных сетях благотворительными фондами ведется сбор финансовых средств для нуждающихся граждан. Как регулируется процесс их поступления до основного получателя? Булат Анапиевич, пожалуйста. Да, действительно, такая проблема есть. Имеется в виду мошенничество при сборе средств в социальных сетях. Я правильно понял, да? Вопрос. В принципе, это очень трудно на сегодняшний день регулировать, поскольку речь идет о социальных сетях. Поэтому в предстоящих поправках законодательства о волонтерстве и благотворительной деятельности, о чем Вера Александровна говорила, в принципе, есть такие нормы, которые будут регулировать вопросы электронной благотворительности. Один из таких механизмов – это создание реестра благотворительных организаций. Это такая информационная платформа, которая будет учитывать все необходимые стадии, механизмы, начиная от верификации заявителей и вплоть до онлайн-учета поступивших средств, которая обеспечит прозрачность. В том числе эта платформа также обеспечивает и отчетность благотворительных организаций, которые будут собирать средства через электронные системы. Спасибо за ответ. Вера Александровна, вы являетесь руководителем крупной волонтерской сети. Знаете волонтерство изнутри. Сейчас в качестве депутата парламента как вы оцениваете государственные меры поддержки волонтерства? Достаточно ли их? Спасибо большое за вопрос. Ну, конечно, все относительно, да, если говорить с учетом, как поддерживалась волонтерская деятельность 5-10 лет назад, то, конечно, мы говорим о том, что, конечно же, прогресс колоссальный. И не говорить о том, что сегодня государственная поддержка в части реализации волонтерской деятельности, она достаточно ощутимая, да, сегодня, безусловно, мы можем открыто об этом говорить. Вот. Конечно же, также мы говорим о том, что государство имеет достаточно большую роль в развитии волонтерства, и
Мы говорим о том, что сегодня создаются абсолютно все условия для того, чтобы сами волонтеры, волонтерские организации и те, кто сегодня нуждается в помощи волонтеров, могли не только вместе состыковываться, например, на той же единой волонтерской платформе, о которой я сегодня говорила ранее, да, kazvolunteer.kz. Мы говорим о том, что сегодня на уровне государства выделяются государственные социальные заказы на поддержку волонтерской деятельности, выделяются в рамках ЦПГИ, о чем говорила сегодня Лима Диас, да, сегодня выделяются гранты на поддержку различных волонтерских инициатив по самым разным темам, будь то экология, да, зоозащита, это могут быть и детишки, и люди с ограниченными возможностями по здоровью и так далее. То есть мы говорим о том, что сегодня для волонтеров и для тех, кто осуществляет волонтерскую деятельность, созданы максимально комфортные условия. В том числе, конечно же, и, наверное, в части внесения изменений и дополнений в некоторые законодательные акты, да, по вопросам волонтерской деятельности и благотворительности в том числе. Вот. Также мне бы хотелось сказать о том, что сегодня в рамках предвыборной по программе партии «Нур Отан. Путь перемен. Достойную жизнь каждому» закреплены по порядка 400 различных мероприятий. И в данном пункте есть отдельные целые блоки по волонтерской деятельности, которые в данный момент непосредственно я курирую. Поэтому данная программа рассчитана на развитие, в том числе касаемо данного вопроса, волонтерской деятельности на ближайшие 5 лет. Ответственным министерством закреплено Министерство информации и общественного развития, поэтому я думаю, что в таком тандеме в течение 5 лет будем дальше работать для того, чтобы действительно те, кто готов оказывать бесплатно, мы говорим, осознанно волонтерскую деятельность, для них были созданы абсолютно все условия. Спасибо. Спасибо за ответ. Уважаемые спикеры, это были последние вопросы на сегодняшнюю пресс-конференцию. Мен сіздерге көп рахмет айтамын, еліміздің басты медиалаңына келіп, бүгінгі тақырыппен толық ақпаратпен бөліскендеріңізге. Құрметті көрермен, өздеріңізбен сағат 16:30-да болашақ халықаралық бағдарламасының жүзеге асырылу барысы туралы міндетті түрде жүздесеміз. Және еліміздің білім және ғылым министрлігінің өкілдері бұл тақырып жайында көптеген ақпараттармен бөліседі. Сондай-ақ, дәл қазір YouTube және Facebook желісіндегі комментарийлерге келіп түскен сұрақтарға міндетті түрде Қазақстан Республикасының ақпарат және қоғамдық даму министрлігінің баспасөз хатшылары жазбаша түрде жауап қайтарады. Эфирде жүздескенше аман сау болайық.